Бізде бүгін керемет ас мәзірі, өйткені студиямызда қонақта Сарбиназ Құрбанәліқызы. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Көңілкей, жақсы ма? Өте керемет көңілкей. Қайырлы таң, қазақ елі. Ал, сонымен, Сарбиназ ханым, не дайындаймыз, не керек? Бүгін біз таңғы асқа авокадодан бутерброд дайындаймыз. Өте ағзаға өте пайдалы, әрі тез дайындалатын тағамның түрі. Ендеше бастаймыз. Yeah. Осыған дейін біз көрермендерімізге таңғы астың түрін көрсеткен едік. Бұл енді қарапайым тілмен айтқанда бутерброд. Бірақ Италия халқы оны брускетта деп атайды. Брускетта деп атайды. Сосын Европа халқы оны тост деп атайды. Бірақ бізге керегі жаңағы бір екі тілімнан, егер бір адамға. Керекті асық бүттерді айтайын. Біз екі порция жасаймыз бүгін. Оған екі тілімнан, екі жұмыртқа, бір авокадо, помидор қызанақ, яғни әсемдеуге ас көк, лимон, күнжіт және тұз. Авокадосыз қазір енді таңғас елестету мүмкін емес. Әрине. Өзі бір әлеуметтік желінің гүлі деген сияқты жемісі. Ал неден бастаймыз, Сарбиназ ханым? Қазір ең бірінші біз қазір авокадомызды тазалап, оны әдемелеп езіп, қызанақпен араластырамыз. Менің көмегім қажет па? Сіздің көмегіңіз әзірге қажет емес. Жақсы, әңгіме айтайық. Әңгіме айтайық. Сарбиназ ханым, жаңа кідірісте мән жайын айтып жатырмыз, өзі декреттегі ана. Бала күтіміне байланысты қазір демалыста. Баласы қазір бізбен бірге, бірақ экранның ар жағында анасын күтіп отыр. Анасы мына Таңшолпанның осылай қонақжай ас үйіне келіп, өзінің таңғы астың бір түрін бізге бағыттап көрсетіп жатыр. Авокадоны? Авокадоны сыртын тазалаймыз. Тазалаймыз. Қазір авокадоны енді айтып жатырмыз, бұл табиғи май. Тұтынуға өте пайдалы. Иә, дұрыс тамақтануға бұны көбінесе пайдаланамыз. Негізі осы авокадоны жиі жеп тұрған дұрыс. Бұның құрамында көптеген дәрумендер бар, адамның ағзасына пайдалы. Және біз өзіміз әйелдер қауымы көбінесе диета ұстағанды жақсы көреміз ғой. Сол кезде өте таптырмас азық түлік қатарына жатады. Өзіңіз жаңағы салауатты өмір салтына, жаңағы тамақтану тәртібіне көп көңіл бөлетін сияқтысыз. Әлде енді барынша көңіл бөл... конституцияңыз солай ма? Иә, көңіл бөлуге тырысамын барынша. Себебі кішкентайыңыз 5 айлық екен. Иә, қазір 5 айлық. Көбінесе енді қалаған тамағымды жеп қоямын. Ал босанбай тұрып негізі шынымен де диета ұстадым. Өзімнің формада болу үшін қаншама тамақтың арасында жүрсем де өзімді ұстай білемін негізін. Өзімнің салауатты өмір салтым үшін. Сол. Негізгі мамандығыңыз? Негізгі мамандығым медицина саласы. Медицинаға. Медицинаға. Медсестра менің негізгі мамандығым. Негізі мына қыз келіншектер әсіресе осы декреттік демалыста, бала күтіміне байланысты демалысына шыққан кезде өзінің бағытын аспаздыққа бұрып жібереді, себебі жаңағы үйде жүреді деген сияқты. Бізде тұрмысқа шыққаннан кейін басталады ғой бәрі. Бойдақ кезімізде білінбейді, жүре береміз. Қол тимейді деген сияқты, себебі қызмет бар, жұмыс бар. Әрине, оқу бар дегендей. Тұрмысқа шыққаннан кейін ойланасың, жан жаққа қарайсың. Мен тамақ жасап үйренуім керек екен. Өзіңіз негізі мына кондитерлік бағытқа, мен негізінде, негізінде кондитерлік бағыт, яғни торт, пирог, көптеген бәліштер. Соларды жасағанды ұнатам және солармен қазіргі уақытта солармен айналысып отырмын үйде, декретте. Ал осы аспаздықты қоса алып жүрген жайым бар. Енді қазір көріп жатырмыз ғой, жастар әсіресе мына блогерлікке, әлеуметтік желіде белсенділігін арттыруға барынша көңіл бөледі десе де, енді көрермен де байқап жатқан шығар, бізге студиямызға келген аспаздардың көбі мына аспаздықты шынымен де табыстың көзіне айналдыруға болатынын көрсетіп жатыр, әңгімесінен ақ білініп тұр. Осыған дейін де біздің аспаз ханымыз келген кезде бір айда бірнеше миллионға дейін табыс тауып жүрмін деп сондай бір мақтанғаны бар еді. Бұл да таза еңбек. Әрине, бұл да берекелі іс деп айтуға да тұрарлық. Өте дұрыс айтасыз. Сонымен қызанақ туралып жатыр. Осылай ұсақтап тураймыз. Бізде мына табамыз қызып жатыр, суымыз қайнап тұр. Қайнатты. Қазір оған біз пашот жасаймыз жұмыртқадан. Оны қазір жасаймыз, ол 2-3 минутта дайындалады.
тез ебдемеге. Пашот жұмыртқасын дайында өшін, енді кез келгенің қолынан келе беретті байду оғаштық шығар. Себебі оған да бір дағыланып алу керек сияқты. Әрине, сәл ыңғайсыздау болады, бірақ жасаймыз енді өзіміздің кәсібіміз болғаннан кейін жасаймыз. Қазір мен сіздерге қалай жасау керектігін көрсететін болам. Маған шанышқылар ғой, аха, шанышқылар. Араластырамыз, я, авокадомен? Араластырамыз. Мен жаңа дұрыс істемеппін. Бірінші, авокадоны езіп алым керек еді, немен. Авокадо кейде өзі сондай қаттылау болады? Я, авокадоның, айта кетсем бола ма? Я, әрине. Авокадоның жұмсақ түрін таңдаймыз. Себебі осылай езгенге ыңғайлы болу үшін. Мына жерде енді орташа түрі екен. Қазір жақсылап еземіз. Өзіңіздің шаңырағыңызда дейікші, қандай ас мәзірі әдетте? Менің жолдасым негізінде палауды өте жақсы көреді. Таңғы асқа? А, таңғы асқа мен жалпы сұрап жатыр деп ойладым. Таңғы асқа бізде сол каша. Бірінші ботқа, я? Бірінші мезеттеп каша, ботқа дейміз ғой енді. Одан кейін осындай бутербродтар, түрлі жұмыртқадан әзірленген омлеттер, көп деген түрі бар ғой негізі таңғы асқа жасауға болатын. Таңғы асы енді барынша сіңімді болу керек деп жатамыз, иә, мамандардың да пайымы дәл осылай. Таңғы ас негізінде берекелі болу керек қой. Таңғы асты көбірек ішуіміз керек кешкі астан қарағанда. Иә. Осылай араластырып аламыз. Мына жерде бірақ барынша сақталса, барынша болатын еді, иә? Иә. Десе де енді біздің авокадомыз кішкене енді піскен авокадоға ұқсап тұр. Қаттылау екен кішкене авокадо, бірақ ештеңе етпейді. Бұл мен де жақсы болады. Өзінің құрамын жоғалтпайды. Түсінікті. Қазір кішкене тұз себеміз бұған. Дәмін келтіріп, негізі авокадоны міндетті түрде тұзбен жеген жақсы, сонда дәмі кіреді оның. Себебі кейбіреулер түсінбей жатады ғой, дәмі түсініксіз деген сияқты. Тұзбен оның дәмі кіреді. Міне, бұл дайын болды. Енді қазір пашотымызды дайындаймыз. Қолымды тазалап жібермейін. Су пісті, ол үшін? Енді ол үшін. Қайнады су? Қайнап жатыр. Мына жерде енді мен түсінбей тұрмын, қатты да тұр ма әлде жай да тұр? Қатты да тұр, аха. Кішкене жайға қоямыз, бірақ қайнамау қалмау керек, қайнау керек. Қайнап тұру керек, иә? До конца, кешіріңіз, соңына дейін қайнап тұру керек, пісіріп болғанша қайнап тұру керек суымыз. Енді осындай қасықпен немесе дәл осындай құралмен, иә? Осындай кухнялық құрал жабдықпен осындай бет воронка жасаймыз. Қиын дейді ғой, қиын сияқты етіп осылай айналу керек суымыз ортасында. Қарап алыңыздар, қымбат көрермен, дұрыстап. Пашот себебі, шынымен айтып тұрмыз ғой, кез келгенің қолынан келе бермейді. Міне, осылай үйреніп алу керек. Кішкене бір 40 секундтай қатты айналдыңыз, себебі тоқтап қалмау керек. Ал не, қиын, нағыз қиын болып жатыр. Ал не. Қараңыз. Осылай өзі қазір піседі. Ал. 2 минутта пісіп қалады, е? 2 минутта піседі. Өте дұрыс айтасыз. Сіз де біледі екенсіз ғой, Алла ханым. Енді себебі менде жаңа таңғы асқа өте көп көңіл бөлем. Әсіресе жаңағыдай біз дайындап жатқан тост пен жаңа брускетта деп жатамыз, е? Итальян халқы. Брускетта деп айтайды ғой. Сол таңғы асқа брускетта дайындауды өте қатты жақсы көремін. Себебі шын мен сіңімді кофемен, американомен ішсеңіз тіпті өте жақсы. Ең бастысы әдемі безендіру. Әрине, әрине, ең бастысы. Бұл да тәбетті ашады, иә. Дұрыс айтасыз. Мына жерде қараңыз, мына жерде біздің авокадомыз дұрыс езілмей қалды, өкінішке орай. Немесе мен бірінші вилкамен езіп алуым керек еді. Қаттылау болып тұр бір жағынан. Сондықтан енді осылай жеуге тура келеді. Бірақ егер де қымбат көрермен, сіз дәл осындай ас мәзірін жасаймын, астың түрін жасаймын десеңіздер, қаперде болсын, авокадоны барынша езіп-езіп, ол консистенциясы басқаша кішкене болу керек. Бірақ еш нәрсе етпейді, үй жағдайында енді әдетте ондайға мән бермейміз. Мынаны керек десеңіз, мынаны ұсақтап турауға да болады, авокадоны ұсақтап. Бірақ езген өте жақсы. Мынау
кез келген нанды пайдалансаңыздар болады айтпақшы, кез келген нанды. Тостер дейміз о, тостерге салып та нанды қатырын қырап дайындауға да болады. Енді соңғы уақытта қара нанға көбіне бет бұрып жатқан жайымыз бар, қара нанның пайдасын барынша. Осылай, мына жақта біздің паштетіміз дайын болып қалған секілді. Пашотымыз, қателесіп кеттім ғой, паштет деп қолай. Негізі мына пашотты егер дайындай алмаймын, немесе оның жаңа жыр ұзақ десеңіздер, жай ғана табаға қыздырып қоюға да болады, иә? Ол да бар. Және де мен қазір тағы да бір түрін айтатын боламын қазір. Енді екінші мынаны қаттырақ қайнатсақ кішкене. Ал екінші пашотымызды дайындайтын боламыз. Пашоттың жақсысы негізі кескен кезде жаңағы сарысы. Сарсы ішінен ағып тұру керек, өте керемет болады. Бұны толық пісірмейміз. Бұның сыры сода, толық пісірмейміз. 2 минутта тез-тез пісіріп аламыз. Біз мынаны пішақпен қазір кескен кезде ішінен ағып тұру керек. Оны қазір көрсетеміз. Иә, оны қазір көрсетеміз. Енді мынауымыз кішкене тағы қайнаңқырасын. Енді тағы да мысалы 2 немесе 3 немесе көп бутерброд жасайтын болсаңыздар, осылы жеке-жеке пісіруіміз керек. Бәрін бірден салып пісіруге болмайды. Әйтпесе біздің пашотымыз қаша болып кетеді. Осылай. Сон мен жаңа айтып қалдыңыз шаңырақтарыңызда палауды жақсы көретін азамат бар екен. Иә, мен жолдасым палауды жақсы көреді. Қай тағамдар жасайсыздар әдетте? Манты. Және де пастаны мен өзім сүйіп жеймін, шынымды айтсам. Паста, мен пастаны да дайындаймын үйде. Қайнау керек мынау. Кішкене тоқтап қалыпты, иә? Қазір. Бірақ қазір қайнап, пешіміз бірақ қызып тұрған сияқты. Қызып тұр, иә, жақсы қызып тұр. Қазір екіншісіне саламыз, сонда бізде 2 порция бутерброд болады. Сосын безендіру ғана қалады, иә? Содан безендіру ғана қалады қазір. Ал тағы да бір мәрте, егер ұлттық арнаны бірер секунд бұрын ғана қосқан көремен бар болса, тағы айтып өтейік, біз сіздің дайындап жатқан тағамымыз бұл таңғы астың бір түрі, жаңа брускетта, тост деп айтуға болады, бірақ қарапайым тілмен айтқанда бутерброд. Бутерброд. Қажетті өнімдер, 2 тілім нан. 2 тілім нан, қызанақ, авокадо, жұмсақ болу міндетті. Содан кейін бізге күнжіт керек әсемдеуге. Жұмыртқа керек, жұмыртқаны біз пашот жасаймыз жұмыртқадан. Содан кейін лимон керек. Лимонды негізінде мына қоспамызға қоссақ болады. Бірақ кейбіреулер лимонды ұнатпайды, сондықтан жанына кесіп әдемілеп қоямыз. Сонда лимонмен қалайтындар лимонды бетіне сығып жейді, болмаса солай жей береді. Ал қазір мынауымыз пісіп қалған секілді. Қайнап тұрған, көрдіңіз бана, қайнап тұрған кезде салғанда өте керемет болады. Енді бұлай жасаймыз бұны. Мен бұлай істейм. Мына мен. Кішкене асығыс жасап көрдіңіз ба? Асығыс. Біріншісі жақсы шықты. Біріншісі. Енді барынша көрсетіп қой. Асығыс салып қойдық. Енді эфирде болғаннан кейін ондай болады деп ойлаймын. Әрине. Остан бірнеше жыл бұрын ғой, теледидарда бәрі де мінсіз болып көріну керек деген бір тәмсіл болатын еді. Бірақ та қазір барынша жаңағы қалай бар, солай көрсетіп жатырмыз. Жасандылық жоқ. Қалай бар, солай көрсетіп жатырмыз. Иә, иә. Бұндай үйде жағдайында да болып қалуы мүмкін. Бұндай жағдай. Енді біз қазір лимонымызды кесеміз. Лимонды біз безендіруге, иә, қазір пайдаланып жатырмыз. Қалай безендіргілеріңіз келеді, солай өздеріңіз қиялға ерік беруге болады. Қиялға ерік беріп, өздеріңіздің қалауларыңызбен безендірсеңіздер болады. Ал мен былай безендіргім келіп тұр. Осылайынан жұқа етіп турап, осылай гүл жасауға болады. Тілімдеп, гүл жасауға болады. Ол енді ары қарай өздеріңіздің фантазияларыңызға байланысты. Содан кейін мынау әр тамаққа қосқан жақсы ғой, негізі аскөкті. Осы аскөкпен де безендіріп қоямыз осылай жан жағына. Қазір. Бұл жерде енді кез келген шөпті пайдалануға болады ғой? Кез келген шөпті. Ақжелкен біздің қазір.
безендіріп жатқанымыз аз көкте болады. Кез келген. Руккала, руккала, руккала менде өте керемет. Руккала бар енді тіпті керемет. Біздің енді тіліміз орысшаға кетіп жатыр енді күнделікті өмірде орысша сөйлеп үйреніп қалғанбыз. Ой, түйіз. Араластырып. Сондықтан барынша негізі қазақша сөйлеген дұрыс деп ойлаймын өзім. Мінекей бар болғаны қанша, бір 5-7 минутта ма? Иә, дайын болды. 5-7 минутта дайын болды. Есесіне дәл осындай әдемі безендірілген таңғы ас болса, көңілге де көтеріледі, асты өте сіңімді болады. Қалғаны күнжітпен. Күнжітпен үстіне. Бұл маңызды емес, бірақ сепкен өте керемет болады. Міне. Ал міне. Кез келген жаңғақтармен де әсемдеуге болады. Өте тамаша болады. Иә, қатып қалған бір ереже жоқ. Иә, міне біздің таңғы асымыз, бутербродымыз дайын. Сарбинас ханымның сіздерге ұсынып жатқан мінекей таңғы ас дәл осындай қымбат көрмен. Мінекей ал, көрейік тағы да, иә, міне әдемі шықты. Мынаны кесіп көрсетейін ба? Әрине, көрейік. Ау, біз қазір пашотымызды кесіп көрсетеміз. Таспагер әріптес әдемілеп. Ал, дайынсыз ба? Қазір. Дайынсыздар ма? Ал, көрсетейік. Мінекей, осылай бір тіліп аламыздағы. Міне, осылай ішінде сұйық болып тұр керек қой іші. Иә. Міне, осылай сонда, міне. Кейбіреулер бірақ осындай сұйық жұмыртқаны жақсы көрмейді. Иә. Ол кезде қаттырақ пісіріп жіберсеңіз болады. Немесе қайнатып та қоя алады. Міне, осылай. Біздің бутербродымыз дайын. Ал, міне. Дәл осылай қымбат көрермендер. Бар болғаны 5-7 минут уақытыңыз ғана кетеді. Дәл қазір оны жасауға мүмкіндіктеріңіз бар. Себебі біз жарнамаға үзілеміз. Ал одан кейін біздің айтарымыз әлі де бар. Алыстамаңыздар.